Баршаңызға сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен бірге ақерке. Бүгін бәріміздің мектеп кезінде сүйіп жейтін лакомканы жасайтын боламыз. Дәмі өте керемет болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Және де менің YouTube парақшама тіркеліп, жанымда тұрған қоңырау белгісін беруді ұмытпаңыздар. Ең алдымен ыдысымызға 2 жұмыртқа, үстіне жылы сүт, одан соң шекер қосамыз да, барлығын жақсылап араластырамыз және де сары майымызды қосамыз. Төменгі описанияға қанша мөлшерде керектігін барлығын жазып қалдырамын. Енді араластырып болғаннан кейін ашытқымызды қосып тағы да араластырамыз. Енді ұнымыздың жарты бөлігін осылай өлшеп алып қосамыз. Бірден бәрін қосып жіберуге болмайды, өйткені қамырларыңыз қатты болып қалуы мүмкін. Осылай шетінен қосып лопатканың көмегімен араластырамыз да, көз мөлшерімізбен ұнды қазір қалған бөлігін қосатын боламыз. Ұнды тағы да көп қосып жібермеңіздер, өйткені қамырымыз жұмсақ болып үйлену керек. Мінеке қамырымыз дәл осылай илейміз қамырды. Енді осының бетін пеше оймен жауып, бір сағатқа жылы жерге қалдырып қоямыз. Енді заварной крем жасаймыз. Заварной кремге бір жұмыртқа шекер қосамыз. Одан кейін бір ас қасық кукурузный крахмал. Барлығын жақсылап араластырамыз да, үстінен сүтімізді қосамыз. Сүттеріңіз салқын болса да бола береді. Осыны тағы да жақсылап араластырып болғаннан кейін газға қойып қоямыз. Газдың асты орташа болу керек, және де тоқтамастан осылай араластырып отыру керек, өйткені асты күйіп кетпеу қажет қыздар. Мінекей қоюланғанша араластырамыз. Бұл жерде уже дайын болып қалды. Қою болғаннан кейін оттан алып, осылай суытып алған соң тоңазытқышқа жарты сағатқа қалдырып қоямыз. Ол уақытта қамырымызды жасаймыз. Қамырымыз дайын болып қалды. Ашып енді ұнымызды сеуіп, осыны қазір 2 бөлікке бөлеміз де, одан кейін тағы да видеодағыдай өздеріңіздің қалауларыңызға қарай тағы да бірнеше бөлікке бөліп шығамыз. Барлығын бөліп болғаннан кейін қолымызбен әземлеп дөңгелектеп аламыз. Енді оқтаудың көмегімен жайып шығамыз. Қатты жұқа болмау керек, яғни орташа етіп жайып аламыз. Қамырымыздың барлығын жайып болғаннан кейін осылай қазір ортасына сұйық май жағып шығамыз. Сұйық май жақпайтын болсаңыздар, қамырларыңыз жабысып қалады. Табамызға пергаментіне бумагамызды қойып, үстіне қамырларымызды орналастырып аламыз. Қамырымызды 185 градуста 30 минутта пісіріп аламыз. Өздеріңіздің пештеріңіздің жағдайына қарай пісіресіздер. Осылай жұмыртқаның сарысын жағып шығамыз. Және де пісіруге жібереміз. Мінеке мұнда уже лакомкаларымыз дайын болып қалды. Сәл көп тұрып қалыпты. Бірақ дәмі өте керемет болып шықты, жып жұмсақ болып шықты қамыры. Енді заварной кремдеріміз осындай қою болып шығады халатенікке қойған соң. Ортасына жағамыз. Егер де кремі көбірек болсын десеңіздер, бұдан да көбірек қылып жақсаңыздар болады. Және де осылай сыртына да жағуды ұмытпаңыздар. Барлығына әдемілеп тұрып жағып аламыз. Осындай жаңғақты немесе арахис орехтарды майдалап осылай аунатып аламыз. Жаңғақта бола береді, және де осындай баферный крошкада қолдансаңыздар болады. Бұл да өте дәмді болып шығады. Осылай барлығын аунатып шығамыз. Лакомкаларымыз мінеке қыздар дайын болды. Өте дәмді болып шығады. Сізге және балаларыңызға ұнайды деген ойдамын. Міндетті түрде менің видеода көрсетілген рецептпен жасап көріңіздер. Барлықтарыңызға ас болсын. Менің арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта әртүрлі рецепттермен бөлісетін боламын.